14-16 ғасырдағы Еуропадағы өнердің дамуын Ренессанс деп атайды. Бірақ қайта өрлеу тек Еуропа аумағына ғана тән болмады. Әртүрлі уақыттарда шығыс елдерінде де мәдениеттің даму периодтары болды. 14-15 ғасырларда Орта Азияның мұсылман мемлекеттерінде нағыз мәдени өрлеу болды. Бұл феноменді мұсылман Ренессансы деп те атайды. Шығыс қайта өрлеудің өкілдері араб халифатының ғалымдарының дәстүрлерін жалғастырушы болды. Шығыста Әмір Темір империясының құрылуы мәдени өрлеудің саяси алғышарты болды. Самарқанд пен Герат қалалары ғылым мен өнердің орталықтарына айналды. Мәдениет дамуында олар Еуропадағы Флоренцияның рөлін атқарды. Шығыс Ренессанс өкілдері ішінен біздер Ұлықбек, Бабыр, Алишер Науаидің есімдерін ерекшелей аламыз. Ұлықбек, оның әкесі Шахрух атақты Әмір Темірдің 3-ші ұлы. Ұлықбек жастайынан өлеңге, тарихи білімге, астрономия мен математикаға қызығып өсті. Ұлықбектің ғалымдығының қалыптасуына оның атасы Темірге ілесіп, мәдени, ғылыми дәстүрлері бай елдерді аралауы үлкен әсер етті. Ұлықбек жас шағында осылай Армения, Әзірбайжан, Грузия, Иран, Түркия және Ауғанстандарды аралап көрді. Бұған қосымша Ұлықбектің ғалым болып шығуына әкесі Шахрух жиыстырған Самарқандағы аса бай кітапхана да зор себепші болады. Ұлықбек Платон, Аристотель, Гипарх, Птолемей сияқты ежелгі грек ғалымдарының классикалық еңбектерімен жақсы таныс болды. Ұлықбек обсерваториясы одан бұрынғы батыс және шығыс елдерінің обсерваторияларының бай дәстүрлері негізінде салынды. Ол жан-жағына ілім шарапатын мол шашуға тырысты. Ғылым мен мәдениетті дамыту мүддесін ескеріп, Ұлықбек бірнеше жерде жаңа типті оқу орындарын ашты. Бұларда сабақ беру үшін мұғалімдердің діни дәрежесіне емес, білім дәрежесіне қарап іріктеп алды. Ұлықбек мектебінен шығып жатқан ғылыми жаңалықтар ислам дініне қайшы келетіндігін, шариғат ережелеріне сәйкес келмейді деген қате пікір ұстаған діни фанатиктер Ұлықбекті өлтіру және оның обсерваториясын жою жөнінде шешімге келеді. Бұған Ұлықбектің бейбітшіл және прогрестік саясатын ұнатпаған атасы Ақсақ Темірдің шапқыншылық жолын қумады деп наразы болған соғысқұмар феодалдар мен таққа таласқан туыстары да қосылды. Ақыры қара ниет адамдар Ұлықбекті қылышпен шауып өлтірді. Ұлықбектің есімі астрономия ғылым тарихында Птолемейдің, Насреддин ат-Тусидің, Николай Коперниктің, Галилео Галилейдің, Жордано Брунолардың есімдерімен заңды түрде қатар тұр. Ал оны дүниежүзінің ғылыми жұртшылығына әйгілі болған көптеген мұралары күні бүгінге дейін ғылыми құнын жоймай келеді. Мұхаммед Бабырдың әкесі Ферғананың әмірі Омар Шейх, Ақсақ Темірдің шөбересі. Омар Шейх кенеттен қайтыс болғаннан кейін 11 жастағы Бабыр мұрагерлік заңымен Ферғананың тағына отырады. Бабыр билік басына Әмір Темірдің ұрпақтары өзара жауласып, империяны әбден құлдыратқан кезде келеді. Өзбектің ханы Шайбанимен хандық үшін талай тартысқа түсіп, жеңіліс тауып, отаны Самарқанды тастап, қашуға мәжбүр болады. Кабул жеріне келіп, билікті басып алады. Билікке келгеннен соң, ол Үндістан жеріне жорық жасап, ұлы моғолдар мемлекетін құрады. Өз басынан өткен оқиғаларын ол Бабырнама атты шығармада баяндайды. Мұхаммед Бабыр Бабырнаманы жазғандағы мақсатын үшбу сөзді шағым жазайын, немесе қайырымдылығымды білдірейін деп емес, немесе мақтан үшін жазбадым. Шындықты, болған оқиғаны ешбір қоспасыз сол қалпында қағазға түсіріп отырмын, деп жазады Мұхаммед Бабыр. Оның еңбегінде сонымен қатар Қыпшақ, Дулат, Жалайыр, Арғын руларынан шыққан қолбасшыларға, Ұлықбек сияқты қоғам қайраткеріне Бабыр нақты мінездеме берген. Үндістан және Орталық Азия халықтарының тарихын, әдет ғұрпы мен этнографиясын, мәдениетін
толық қамтыған еңбек. Әлішер Науаи, толық аты Әмір Низамуддин Әлішер Науаи. Атына әмір сөзінің қосылуы тегін емес, өз заманында билеуші тапқа кірген адам болған. Әлішер Науаи сарайда қызмет істегенімен, сарай ақындарының қатарына қоса алмаймыз. Ол билікті жақтап, патшаны дәріптемеді. Ол адамдықты алдыңғы орынға қойды. Ең биік әрі ең құнды сұлу тіршілік иесі адам деп танып, адам мен адамшылықтан жоғары тұрар еш нәрсе жоқ деп есептеді. Билік, мүлік, өнер, білім, байлықты адам мен адамшылықтан кейін қарастырылатын дүниелер деп санаған. Науаи түркі тілі әдеби тілі бола алатын іс жүзінде дәлелдеу үшін ескі өзбек тілінде көлемді еңбектер жазған. Ол түркі шағатай тілінде хамса жырлар тобына енетін жақсылардың таңдауы, Фархат пен Шырын, Ләйлі мен Мәжнүн, Жеті әлем, Ескендір дуалы атты шығармаларын жазды. Достар, бейнероликтердің жиі шығып тұруы үшін каналға лайк басып жазылуды ұмытпаңыз. Және де коронавирустан аман сау болыңыз.